Hey yo, бәріне сәлем, достар! Бүгін мен Мейкош және біз бүгін ойындар жинағын ойнаймыз. Біз соңғы серияда Брикс Бал деген ойын деген ойнағанбыз. Енді біз Sand Balls деген ойын ойнаймыз. Sand Balls бір домалақ шариктар туралы, білмеймін, әлі ойнап көрген жоқпын. Бірақ бүгін біз Брикс Бал деген ойын ойнадық. Одан ары Magic Cubes деген ойнадық. Және де одан бұрын Crazy Crash ойнадық. Біз оған дейін Magic Cubes ойнадық. Одан бұрын вообще Crazy Crash ойнадық. Одан бұрын вообще Minecraft ойнадық. Бүгін Sand Balls ойнаймыз. Ал біз ойынға кіреміз. Достар, видеоның астына жазып кетіңіздер. Ойын қанша жасты деп ойлайсыздар? Менің даусым бойынша қанша жасты деп ойлайсыздар? Және біз ойынға кіріп жатырмыз. Достар, сіздің үйлеріңізде приставка бар ма? Менде бар. Мысалы, менде PlayStation 4 бар үйімде. Мен ол жақта бар Fortnite деген ойындарды ойнаймын. PlayStation 4 бар болса, лайк, подписка басып кетіңіздер. Ал одан да менен де жас болса, тоже лайк пен подписка басып жіберіңіздер. Так, міне, уровень 5 дейді. Мен негізі бірінші уровень ойнаған жоқпын. Ана менің бауырым ойнайды. Так что бізде бастайық. Проведите линию. Сызық. А, достар, міне, құмды ана не істейді екенсің? Онда кеттік, астыға қарай түсе береміз. Ана аппақтар не екен? Ой, ой, достар, аха, олар наоборот қоса ме? Бәсе, достар, мен түсінбей қалыппын. Мына аппақтар бізді атаковать етеді деп ойласақ, наоборот, ол бізді қосады екен ғой доптарды. Ура, біз түсеміз астыға қарай. Мына жерді сындыра салу керек, содан кейін болды. Ура, достар, ура! Оны, о, мынандай не бар екен, бүйтіп асыға үстіге жасай. Ой, неғып біз бір жұлдыз ғана қалдық, достар? Ой, реклама. Жусан артымыздан ана қоймайды екен жүгіріп, ә. Ой, мініп тұр екен ғой екісімен. Пауза қояйын деп жатырсам, жусан любой ойында кездеседі ғой. Ой, машина ма, не? Построить 14 звезда дейді. Построить не саламыз біз қазір? Построить дейді ғой. Окей, Sand Balls. Так, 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 let's go, let's go. Sand Balls, Sand Balls, sand, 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 sand. Достар, менің тиктогым бар, соған тіркеліп кетіңіздер. Так, не дейді? Шторм повредил все здания на острове. Помоги их восстановить дейді. А, бәрі, достар, сізге түсіндіріп берейін. Бәрі бір торнадо деген болған. Анда катаклизмнен торнадо деген болған. Содан кейін ана сол торнадо бүкіл жерлерді сындырып тастапты, міне, көріп тұрғаныңыздай. Міне, 14 құрастыру үшін. Алмас құртқым келмейді, бірақ сіздер үшін құртамын. О, не шықты бізде, не шықты? Поздравляем, нажми, чтобы открыть дейді. Аштық. Жо, және де бізге ақшамен бір домалақ от па, бір нәрсе берді. Супер, продолжай приводить этот остров в порядок дейді. Жарай, жарайсың. Осы островты, осы, жарайсың, осы островты, осы жерді жинақы болсын дейді, жинақыға келтіре бер дейді. Біз ойнауды бастық, келесі уровеньға көштік біз. О, ура, міне. О, достар, Менің көріп отқан ана не подписчиктерімнен Fortnite ойнайтын адам болса, обязательно тіркеліп кетіңіздер. Fortnite кім ойнайды, сол тіркеліп кетіңіздер. Ал кім ойнамайды, сол лайктарын басып кете беріңіздер. Так, достар, мынаны қараңдар, мына жаққа түсіріп жіберемін. Бірақ жұлдыз береміз, бірақ жұлдыз. Выбери сундук. О, суперприз, достар, голосовать етіңіздер, кім қайсыны алады екен. Тез, достар, комментарияға жазып кетіңіздер: қайсыны алайын, мынаны ма, мынаны ма, әлде мынаны ма, мынаны ма, мынаны ма, мынаны ма, мынаны ма, мынаны ма, мынаны ма? Крестикке нолик жасаймын. Мына ортасында крестик, мына оның үстінгі. Тоқтаңдар, өз өзімен крестикке ноликке ойнаймын, достар. Ой, достар, ана домалақ ана нені алып алыпты, ё-моё. Ана мен икс жасаймын, ал ол мына жер домалақты алып алыпты, ё-моё. Так, икс, мына жерде домалақ, мына жерді алып алыпты сосын, ё-моё. Икс, ой, ё-моё, нолик. Ничья, достар, ничья. Тағы да ойнаймыз. Нолик мына жерге, икс, нолик, икс, ноль. О, достар, нолик жеңіп кетті бізден. Білмеймін қалай, бірақ осы нолик жеңген үш рядты таңдаймын. Біріншісінен есінен шықпады, екіншісінен 20 монета шықты, ортасынан әй 10 ақ монета шықты. Нолик жаман ойнайды екен. Сіздер үшін мына жерде еще плюс три дейді сол. А, жоқ, достар, көрінгенбей қалды. Тағы реклама, бля, реклама. Алтыншы уровень бітті. Шары дейді, шары дегенге кірейік. Онымен открыть случайный. О, бізге какой-то бір шарик береді екен. Мынау немене? 25, 25 монетаны сол үшін құртамын. Және де бізге, о, томаты берілді. Ол томаты не істейді екен? О, бонус, достар, бізге ақша бонусы. Так, былай бізде көп ақша болу керек, сол үшін аппаққа тию керек. Өш, так, былай, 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 былай. Думать, шопиалын. Ай, тоқта, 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 Әміре. У, 25, кайф, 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 от души кайфовать хочу, кайфовать. Танцы черный роз, 25. Че там? Мынау біз ойнап жатқан ойын емес пе, мына рекламадағы? Красавчик, что ойнап жатқанына. О, мына жерде кейбіреулерінде томаты, кейбіреулерінде домалақ шарик. Бәрі сыймай жатыр, ё-моё. О, мына жерде домалақтар алып алдық. Мына жерде олар түсе алмай жатыр, ана жерде қалып қалды. Бәрібір тағы да бар. О, мидер, о, мидер, безупречно. Біздің бірінші үш звездамыз. Керек емес бізге сундук. Ой, жетінші уровень пройден. Следующий уровень. Бес звезда бар бізде. Опа, біреу томат. Мына жасыл домалға қалай сене, достар? У меня вопрос. Де жасыл домалақ жетер ғой деме. Былай өтіп кетті. Ай, жоқ, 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 былай өту керек болды саған. Жоқ, Неғып әлем сондай қатал де қазан. Так, безупречно. Е, тағы да үш звезда, екінші үш звезда. О, достар, бізде, ай, алты ақ шарик жетіспей қалды жаңа машина ашу үшін. Ух, ема. Телепорт называется. Уф, ема. Так, наверное, алып тастаймыз. Мына жерге кіріңдер, сендер мына жерге. Так. Енді былай жүріп кету керек, жүріп кету керек. Тоқтаңдар. Мына жер. Мына жерде жүріп кету керек. Жасыл. Опа, мына алып ал. Тоқта, мына жерде жасыл қалып, достар. Сен былай өте салшы. Не қылып мына жақта. Так. Достар, мына тупо телепортировать етеді ғой деймін, иә, бізді. Қараңдар. Мен жаңа басында ішке кірген кезде ол біз басқа жаққа телепортировать етті, ана көрдіңдер ме? Например, міне, мына помидор ішіне кіріп кетеді, сол жақта болып кетеді. Блин, мына ей, обходной жол жоқ екен. Аламыз қазір. Опа, бүйтеміз. Бүйтеміз, бүйтеміз. Ты блатной, да? По-моему, в диване спишь. Жалғастырамыз. Мен просто кішкене, мен біреу шақырып жатқан. Енді барып келдім соған. Енді мынаны қазір мынаны толтырып тастаймыз. Безупречно, безупречно. Yes, безупречно. Ура. О, достар, менде жаңа машина. Қазір, тоқтаңдар. Достар, мына бітсін. Ой, ё, не басып кеттім? Ой. Мына Sand Balls. Sand Balls. Сонымен шығарып жіберді ойыннан. Вот, тоқта. Пройдем. О, достар, жаңа машина ашылды. Мен ана қатып жатыр еді. Е, неғып машина рекламаға? Олай болмайды ғой, достар, осындайлар ұнамайды. Өзім әрең өзім жинадым да, ана получить машину жоқ. Блин. Жарайды. Онда қазір реклама көремін, ал сіздер паузада тұрасыздар. Қазір қосылмай тұрса, достар, мына жерге қойып қояйыншы вообще. Сіздер үшін мен жаңа машинаны көріп болдым, және де біз сол машинаны аламыз. Пройден, уровень 9 пройден дейді. Үш звезда алдық, және де біз қазір мынандай неге, островқа баратын сияқтымыз, иә. Дома, ой, мынау рекламада бір. Міне, достар, реклама бітті. Енді біз ары жалғастырамыз ойымыз. Ой, мынау немене? Оның басса не болады екен? Ух, ема. Ема. Бәрі қырып тастады ғой бүкіл жерді. Жолды. Кайф. А, еще біткен жоқ па? Мына қызыл немене? Горка пожар. А, ой, ё-моё. Мындайларға сенетін кішкентай бала емеспін ғой. Еще бұл етеу. На, давай, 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 шық, помидор. Yes, бітті. Достар, мына жерге сындырып алайық, а? Ой, тоқта, тоқта, безупречно болу үшін мынаны сындырып тастаймыз. Тез, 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 безупречно болу керек. Е, безупречно болып кетті ғой. Ана көкті ала алмай кетті. Крестики, нолики. Оп, брази, наверное, нолик, икс, нолик, икс, нолик, икс, нолик, икс, нолик, ұтылды, ұтылды. Ой, ұтылған жоқ, ничья бізге. Так, на клубника керек, клубника. Ой, достар, мен байқамай ашып қойдым, ё-моё, мен сурет салайын деп едім. Окей, 15, 15 жіберді, жарайды. Енді соңғы ящик. Пусть повезет. Алтын қол, алтын саусағымен бассам. Ол мынау болады. Ой. Достар, мен саусағым алтын емес қой деймін. Сіздердікі алтын шығар, иә? Сіздердікі алтын болса, подписка мен лайк басып кетіңіздер. Әлде сіздің нелеріңіз алтын болмайды. Жарайды. Так. Ой, мынау ойын шығады екен. Достар, енді осы островты біз прокачать ету керекпіз. Мына самолетті прокачать етіп болған соң, видео бітеді. Бізде қазір 16 звезда, ал ой, 14 звезда, ал бізге 16 звезда керек. Мына самолеттардың жаман қыла қалыпты. Біз жаңағыны, мына бочкалар, ана жинастырып қойдық. Қойын, ой, ой, сурет салдым орнына. Міне, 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 мына бочкаларды жөндедік біз. Мына соңғы катка, екі әлде үш звезда болса, біз уже сала береміз. Достар, міне, біз ойынымызды Оны сала. жалғастырамыз. Міне, достар, біз жалғастырамыз. А, мына қараңдар, достар, мына жаңа ғана бізге түсіндірді. Мысалы, біз мына мынаны, мына нені жөндесек, бізде мынаны жөндейміз, содан кейін мынаны жөндесек, біз уже мына келесі мына жерде островқа көшеміз. Міне, өзі көрсетіп тұр, достар. Онда біз келесі уровеньға көше береміз, чтобы ана нені, ана құлап қалған самолетик жасап тастау үшін. Так, қазір реклама шығып кетуі мүмкін. Достар, алло, ё-моё, не болып кетті қап қара экран? Так, достар, мен ойынды перезагрузить еттім, иә, еттім. Вип эффекты попробовать көрейікші. Ух, ема, әдемі, иә, вип эффекті берілді бізге. О, ема, пружинкалар қызық, қызық екен, иә. Өзімізге, өзіме алғым келіп кетті, ё. И так та беретін шығар, иә, вип эффекті. Оның қараңдар, мына жерде еще пружинка бар, қызық екен, иә. Жаңа көр, көр, дұрыс көрмедім да. Мына жерге сындырып алайық та, мына жерге көшейік. Енді мына жерді дұрыстап ашып қояйық та. Екі звезда безупречно, достар. Міне, енді біз қазір мынаны құрастыру керекпіз, өзіміздің островымызды. Построить, міне, построить бастық. Енді біз мына құлап қалған самолетикті жөндейміз. Окей, міне, құрастырамыз. Сейчас керек емес, бір минут өтер ғой тіпті. Не, сейчас дегенді жасайын деп жатырмыз. Жарайды, достар, бүгін мен Микош болдым және де біз бүгін ойын ойнадық, Sand Balls деген ойын ойнадық. Бүгінгі видео ұнаса сіздерге, лайк, подписка обязательно басып кетіңіздер және менің сұрағыма жауап беріңіз: мен қанша жастамын деп ойлайсыз? Менің даусыңыздан білсеңіз болады. Бірақ жауап беріңіз. Бірақ менде ешқандай комментарий, бір де комментарий жиналған жоқ. Өтінемін, маған актив беріп, кішкене помогать етіп, бір екі ақ подписчик болса болды ғой, достар. Менің целім бес ақ подписчик, менде қазір бір ақ подписчик. Өтінемін, маған көмектесіп жіберіңізші, қолдап жіберіңізші. Бүгін мен Бекош болдым. Бәріне аман сау болыңыздар. Иу.